Сондай қиын күн болды. Әсіресе ана сәйденіктер жүйкемді жұқартып бітті. Әйгерім апасы мен әжесі біздің үйден тұрудан бас тартты дедіңіз ғой. Тағы бірдеңке болды ма? Жағдай қиын. Балам, мен саған турасын айтайыншы. Бірақ сен өзің шеш. Бірдеңке болды ма? Әнсар, әйгерім екеуің ажырасуларың керек. Тағы бір қалжың ба? Айтайын ба, айтпайын ба деп біраз ойландым мен. Аңсар, Айгерім екеулерінің балаларын болмайды. Айгерім бір жері ауырмасын ба? Бұл енді ұзақ әңгіме. Бірақ мен Айгерімге бедеу деген диагноз қойғаным жоқ. Бірақ гинеколог маман ретінде айтарым. Айгерім сияқты әйелдерде бала болуы сирек кездесетін жағдай. Басқа дәдістері бар емес па? Тым болмаса бала асырап алуға болады. Сен сонда не? Біреудің баласын асырап алмақсың? Денсаулығың мықты, жап жассың. Өзіңде балалы болуға жағдайың бар ғой. Мұның бәрін маған неге айтып отырғаныңыз түсінбедім. Бұл жерде мен Айгерімнің енесі ретінде айтып отырған жоқпын мен. Тұқым қуалаушылықпен психолог маман ретінде айтып отырмын. Тұқым қуалаушылықтың бұл арасында не қатысы бар? Біз екеуміз сәйденіктердің жағдайын бәрін білеміз деп ойлаймыз, е? Иә. Yeah. Қателесесің. Сен Рүстем Айгерімнің туған әкесі емес екенін білесің бе? Болды, Рүстемге бар. Мен өзім жетіп аламын. Сіз не үшін ауруханаға келдіңіз? Дәрігермен кеңесуім керек болды. Бірақ сіздің ғимаратқа кірмегеніңізді көрдім ғой. Көлік тұрағына қарай кеттіңіз. Олай жүрсең тез баруға болады. Жанат, мен де ықшам аудандарда өскем ғой. Жолды қысқарту үшін қалай кесу керек екенін білемін. Азамат, тез Рүстемге бар, ол полицияда. Қайдағын айта бермесеңші. Айгерім туа салысымен жетім қалды. Ал Сәуле босана салысымен жесір қалды. Осы жағдай анасы мен қызының санасында қалып қалған сияқты. Бірақ әйгерім ол туралы білген жоқ қой. Ол толық отбасында өсті. Оның әжесі әйгерімнің әкесі Рүстем емес, Біржан деген. Бірақ мен тағы шатастырып отырған шығар деп ойладым. Сәуленің өз өзіне қол жұмсауға дайын тұратынын байқадым. Күйеуі қайтыс болған кезде тамырын кеспекші болыпты. Ал Рүстем несие алуға қарсы болған кезде уланбақ болыпты. Өстіп өлемін, дарға асылам, терезеден секіріп кетем деп елдің бәрін қорқытады екен. Психикасы әбден тозған ғой деймін. Қызы да сондай. Ал ана Шолпан апа Альцгеймер ауруымен ауырады. Біздің де атамыздың ұмытып қалатыны бар еді ғой. Балам-ау, сен менімен дауласпашы.
жолы болмаушылықта жұқпалы ауру. Әйгерімді маған өзіңіз тауып берген жоқсыз ба? Енді адам болғысын қателесеміз ғой. Сол қателігімді жойғым келеді. Сонда менің отбасым сіз үшін қателік қана ма? Сен сонда Әйгерім мен балаларың болмаса да өмір бақи бірге тұрмақсың ба? Апа, ал Әйгерімді сүйіп қалдым десемші. Алғаш рет отбасымның алдындағы жауапкершілігімді сезіне бастадым десемші. Сен талай қыздардан кетіп едің ғой. Бірақ сен осылай қиналғаныңды көрмеппін. Оның бәрі өткен жағдай ғой. Ал Әйгерім менің әйелім. Егер бір қиындықтар болса, біз бірге шешуге тырысамыз. Таңертең қалай әйелінің жасқанып кеткенін көрген жоқсың ба? Анасы әні күйеуінің інісіне ойланбастан тие салды. Қызы да сондай. Сендердің болашақ балаларың да сондай болады. Апа, өзіңізді қалай сыйлайтынын білесіз. Мен үшін өмірде сізден артық адам жоқ. Бірақ сәйденістерге байланысты сіз қателесіп отырсыз. Мен осы айтқандарын бәрін ұмытпа. Ой, тағы да күлмейрам. Бір көзі жабысқаға ел екен бар. Иә, Гүлмира. Не? Не дейсің? Сен оны қайдан білесің? Жарайды енші. Гүлмира, онда мен сенімен кейін хабарласайыншы. Жақсы ал. Солай болатын біліп едім. Тағы не болып қалды, апа? Әйгерімнің әкесі тұтқындалыпты. Немене? Бірге тұрып жатқан әйелінің күйеуін өлім шығып сабап кетті. Апа, қателесіп тұрған жоқсыз ба? Осы сәйденовтер отбасынан аулақ жүру керек. Генетикалық жағынан да, әлеуметтік жағынан да қауіпті адамдар. Апа, мен әйгерімді тауып алайын. Мен полицияға жазған арызыңды қайтарып алуыңды талап етемін. Онда сені адвокаттарым жүр ғой. Қоңырау шалсам болды. Рүстемді босата салады. Жарайды. Бәрін істеймін. Бірақ алдымен мына құжаттарға қолым. Бұл немене? Менің активтерім мен дүние мүлкімнен сенің бас тартуың туралы. Берік, адвокаттарына қоңырау шал. Рүстемнің дауысын естімей, ешқандай қағазға қол қоймаймын. Сен Рүстем Сейденовтың қай жеріне қызықтың? Ә? Соны білгім келеді. Уақытты қыз, Берік. Мен берген билікті, бизнесті, ақшаны, тәтті өмірді неге ауыстырдың сен, а? Неге? Мен ештеңе өзгерткім келген жоқ. Мен қалай биікке ұмтылып, қалай тыпырылғанымды өзім білесің ғой. Ал сен болсаң, мені лақтырып кеттің. Бар болғаны сол ғана. Қол қойына қағаза. Адвокаттарына қоңырау шал. Менің көзімше. Рүстем Сайденов деген кім сұншым, а? Рүстем кім деймісің? Менің баламның әкесі. Соған солай тұратыршы, Гүлмира. Сен қателесіп отырған жоқсың ба? Қызық екен маз. Сәйденов пен Берік Ахатовтың әйелі екеуі көңілдес пе? Миллионер әйел ғой. Маржан Кәрімқызы, қайдан білетінімді сұрамаңызшы, иә? Мен бір бәлеге ұшыраған сияқтымын. Байқаусызда куәгер болып қалды. Бұл айтып отқаның рас болса,
Онда шынымен бір бәлеге тап болған екенсің. Бірақ сіз маған көмектесе аласыз ғой, ә? Сіздің байтаныстарыңыз көп қой. Құдай сақтасын. Қайдағы байтаныстар? Мен атақты гинекологпын. Ал гинеколог олардың көзінде үй қызметкері сияқты. Қысқасы, мен бір кемпірге қамқорлық жасап, өлгеннен кейін пәтеріне ие болып қалғым келген. Қайдағы кемпір, қайдағы пәтер? Сәйденіп пен Жаната қатып бірге тұра ма жоқ па? Ие, бірге тұрады. Сен оны қайдан білесің? Ақатыва тұратын жерде жай адамдар жүрмейді ғой. Мәселе сода болып тұр ғой. Мен айтып отырған пәтерде қазір Жанат пен Рүстем бірге тұрады. Мүмкін емес. Мен Сәйденіп пен Жанат ағатып бірге тұратынына тіптен сенбеймін. Қысқасы әңгіме бұлай. Берік әйелін алып кетуге келген кезде Рүстем оны сабап тастапты. Берік полицияға арыз жазған. Рүстемнің тұтқындалып жатқан себебі де сол. Саған мен бекер уақытымды кетіріп отырмын. Әлде сенің жасырғаның бар ма? Маржан қарымыз, енді мен қайтем. Осының бәрі мен кесірінен болды ғой. Әйгерім, сәлем. Сәлем. Мен асығыспын. Мен Амияным мен құжаттарын ұмытып кетіппін. Құжатсыз жүргенде жол постамағанына шүкір. Мен әкем таза киімдерін алып келгенмін. Анам беріп жіберген. Қайда қойсам болады екен? Таза киім дейсің бе? Мхм. Әйгерім, мен кете тұрсам бола ма? Ертең өзім жүріп Рүстемге алып келіп беремін. Қазір менің бір маңызды кездесуім бар еді. Иә, әрине, келе бер. Мен мұнда тура жерден киініп алайыншы. Жақсы, мен теріс қаратам. Әйгерім, не болып жатыр мұнда? Болды. Менің адвокаттарым арызымды қайтып алды. Екі жақтың татуласуына байланысты іс тоқтатылды. Ал енді сенің кезегің. Саған сенуге болмайды, Ахатов. Рүстемнің дауысын естуің керек. Сөйлесе беріңдер. Рүстем? Жанат, сен қайдасың? Саған ештеңе болған жоқ па? Жоқ, менде бәрі жақсы, уайымдама. Сені босатты ма? Иә, жаңа ғана босатты. Өзің қайдасың? Мен қазір саған барам. Жоқ, келмей ақ қой. Саған қазір Азамат барады. Жанат, қайдасың деймін? Мен біраздан кейін келем. Қолыңды қой. Алмаған не қалады? Ештеңе. Сенің қазір жаңа күйеуің бар ғой. Балаңның әкесі. Енді сол сендерді қамтамасыз етсін. Сен маған мейрамхананы қалдырам деп уәде бергенсің ғой. Жарайды. Ол туралы ажырасатын кезде сөйлесеміз. Қолыңды қой. Несіне киініп жатырсың? Ұялма, осылай жүре берсенші, мен қазір кетемін. Аңсар.
сен дұрыс түсінбедің. Сен таңертең не үшін жасанып едің, енді түсінікті болды. Мен елеп тұрмын ба? Самат, қоя салшы. Араларында не болды? Ештеңе болған жоқ. Онда неге мынау шалбарды киіп жатыр? Жай киіп жатырмын. Көңіл қазір асық тұрмын, әйтпесе сазаңыңды берер едім. Самат, қоя салшы. Қараша, қашып бара жатыр, істерін істеп ал. Аңсар! Мен қазір келемін, сен мен күт. Мен сені бәрібір тауып алам. Азамат! Жоғал бар! Аңыз, не бүлдіргенді білесің ба? Не болды араларыңда, айтшы. Ештеңе болған жоқ. Онда өтірік мүләйімсіп жүрдің бе? Көптен бері байланысың бар ғой мен, иә? Не деп тұрсың? Сен әкеңе барам деп осында жаңағы шаруалармен жүрсің бе? Болды, жетеді, тоқтат. Мен жай ғана әкемнің киімін алып келдім. Азамат өзі ғана киімін ауыстырды. Сенің әкеңнің киімін киді ме? Неге? Білмеймін. Сенің орында басқа біреу болғанда бұл сасық киімге жоламас та еді. Сені көргім келмейді. Аңсар! Бұзылған қыз. Аңсар! Неге сонша қорқып отырсың? Сәйден мен Берік Ахатовтың әйелі бірге тұрса да. Бірақ миға сыймайды. Есіңізде ме? Ана жол ол келіп кеткеннен кейін мен сізден Ахатова туралы сұрастырып едім ғой. Ал? Мен тың-тыңдап оның әйелін іздеп жүрген біліп алдым. Сонда Берік Ахатовқа әйелінің қайда жүргенін сен айтқан екенсің ғой. Олай болса шынымен бір бәлеге қалған екенсің. Елізайыптың арасына есі кеткен түседі дейді. Ертең ол екеуі татуласады, өзің бәлеге қаласың. Мен де содан қорқам. Әсіресе анау Жанаттан қатты қорқам. Жанаттан қорыққаның дұрыс. Ол 90-шы жылдары өзіне бәсекелес болған адамдардың қарасын батырған болатын. Біліп қой. Ай, бірақ саған білудің керегі не? Мен Берікті ана пәтерге алып барған кезде Рүстемнің бар екенін қайдан білейін? Төбелес басталып кетті. Беріктің аузын мұрны қан болды. Полиция келді. Аңсар хабарласып тұр. Иә, сөйлесіңіз. Алло? Аңсар? Қалайсың? Қойшы. Үстінен түстім дейсің бе? Айттым ғой мен сондай деп. Мүләйімсіп жүріп іштеңені білдірмейді. Е, жарайды балам. Уайымдамашы, бәрі жақсы болады. Жоқ, сәйденіптермен өзім сөйлесем. Масыз ғой? Енді болды. Тым биікке көтеріліп, қатты жерге құлаған бишара қыздың тарихы осымен аяқталды. Жара соққанша уақыт алады. Бір ай болатын шығар. Енді біздің бөлістер ешнәрсеміз жоқ. Онда тездетші. Мен қатты шаршадым. Енді бақытты болғым келеді. Сонда қалай? Менімен бақытсыз болдың ба? Мен 20 жыл бойы тозақта кедім. Енді жетер Ахатов. Жақсылықты түсінбейтін сорлы. Тап қолыңды. 20 жыл тозақта болдым дейсің ба? Бала, ауруханаға апар мені. Өтіріксеме, жоғал бары. Мен сені құртам, Ахатов. Ауруханаға апар тез. Дәлелдей алмайсың. Бейне көрініс тіргек шынды. Полицияға апарып берек. Тез бол. Сен өзгермей шығарсың, Жанат. Мұнда не болған жүрсе ма? Ахатов бірден іздеген болу керек. Бірақ не іздеді екен? Жанат хабарласқан жоқ па? Жоқ. Азамат, бізге Ахатов хабарлау керек. Рүстем аға, тұра тұрыңызшы. Мен Ахатовтың
Не іздеген білетін сияқты. Азамат, уақыт жоқ, не іздеп жүрсің? Кекс. Менің сүйікті кекстерім осында болу керек. Қайдағы кекс не деп тұрсың сен? Жанат, егер мен келмесем, осы кекстерді тауып ал деген. Азамат, кекс жейтін уақыт емес, басыңыз деймін өзі. Міне. Жанат, осында жасырған екен ғой. Бұл не? Мынау. Бұл белгі қаттың жазасы. Егер Жанат келмесе, осы полиция апару керек. Бұл менмін ғой. Жаңалық бар ма? Не? Не дедің? Мен осындамын. Тез келді, көлік тығып таста. Ары қарай өзім кетемін. Маған хабарласу шығылма. Берік. А? Не болды? Жанат қалай? Осындай жағдайда. Не айтарымды да білмейді екенсің. Не ол? Өліп қалды ма не? Жоға, о не деген кіз. Жанат есін жейді. Нәресте. Қайдағы нәресте? А, иә. Нәресте қалай? Солай боп қалды. Нәрестені аман сақтап қала алмадық. Қысқасы, Маржан қарымызды. Айтайын дегенім, Жанат нәрестесінен айрылып қалды. Біз қолымыздан келгеннің бәрін жасадық. Жарайды, жақсы. Мен ертең келем, қазір кетуім керек. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ей, атың кім еді өзі? Гүлнар ма еді? Мен ба? Иә, сенің. Гүлмира? Көлігің бар ма? Жоқ. А, иә, бар. Мен бір жерге апарсаң, ақшасын беремін. Қайда барам мен? Айтам, қайда апаратыңды. Ұстаз, не болды? Не болып қалды? Жанат хабарласқан жоқ па? Хабарласты. Не болды? Қайда екен ол? Ауруханада. Ауруханада дейсіз бе? Ол баласынан айрылып қалды. Қайдағы бала? Менің балам. Сіз әйгерім жолайып тұрсыз ба? Жоқ, Азамат. Жанат екеуміздің. Оның аяғы ауыр болады. Ал енді ол бала жоқ. Қиын болды. Полицияға бардың ба? Иә. Олар берік ағатты деп жатыр. Тек қана ол емес. Жанатта тағы бір жазба бар екен. Сәуле апайдың құрбысы Гүлмира, Ғали апайды өлтіріп таста жазыпты. Гүлмираны да іздеп жатыр. Айгерім? Маржан? Не болып қалды? Не дерімді білмей тұрмын. Мен сендерді сыйлаймын. Құдамыз ғой. Не болып қалды? Анашым, білмеймін. Ештеңе болған жоқ, түсінбедім. Қысқасы, Сәуле. Мен ұлым Аңсар мен сенің қызың Айгерім енді бірге тұра алмайды. Немене? Шу шығармай ақ қойын дегем. Бірақ қыздарыңды алып кетулеріңді сұраймын. Анашым, олар қателеседі. Қатты қателеседі. Құймақтан алшы. Анаң бүгін сондай дәмді етіп пісіріпті. Жегін кемейді әжем. Болды, жылама. Жамандық шақырма.
Құдайға шүкір, бәріміз аманбыз. Еш нәрсе жоқ. Әйгерім, Аңсар екеуіңнің араларыңда не болды? Кеше неге Маржан келіп, абыройымызды төктіңдер деп тілдеп кетті бізді? Ештеңе болған жоқ. Ештеңе де саған жоқпын. Өмір сүрім келмейді мен. Әйгерім, олай деп айтушы болма. Сәуле, біреуді есіңе түсіріп отырған жоқ па? Бұл да міне, тура сен сияқты. Сәл нәрсе болса болды. Өмірден түңіліп, өмір сүрмейім деп шыға келеді. Үйден шыққым келмейді. Университеттен де кетем. Бұрын сіздер тұрған ауылға барам. Әлгі Тайлақовтардың сазайын берем әлі. Олар көреді әлі. Болды Сәуле. Қой, өрікпіме. Сазайын тартып отырған мұна біз емес пе? Күйеуің болса кетті. Ақша жоқ. Ай, тіл көз өтті ма, білмейім. Иә, менің қателік жібергенім рас. Бірақ, әйгерімнің не жазығы бар, апа? Мен ешкімге қажет емеспін. Бәрін білемін. Мен нәресте кезімде қақпан қуысынан бөтен әйелге беріп жібергеніңізді де білемін. Оны саған кім айтты? Олай болған жоқ. Сөзін бөлмесеңші, айтсын. Ешкімге қажет емес болғандықтан әкем де кетіп қалды. Енді өзінің баласы болады. Соны жақсы көреді. Олай емес. Рүстем сені туа салысымен тәрбиелеп өсірді. Өз қызындай жақсы көрді. Осыны дұрыс түсіндірмегенсің ғой. Ешкімді тыңдауға мұршаң жоқ. Асығып жүресің. Ана, Маржан Тайлақованың соңынан еріп, салпақтап. Апа. Жақсы өмір іздеп. Уақыты келген кезде әйгерімді отырғызып қойып, отбасымыздың тарихын айтып берем деп ойлаған. Бірақ үлгірген жоқпын. Мен ешкімге қажет болмаған соң, кеуге шық, кеуге. Әйгерім, болды, тоқтат. Тыңдасаңшы. Құлағыңмен емес, жүрегіңмен тыңда қызыңды. Неге бәрі мен осы қинай береді, апа? Осыдан кейін, осы жағдайлардан кейін ақылың кіретін шығар сенің. Өмірдегі ең басты нәрсені жоғалтқаныңды түсінетін шығарсың. Өзіңді өзің жоғалтқанын түсінетін шығарсың. Сіздікі дұрыс, апа. Мен үлкен қателік жасадым. Тайлақовтардың әлеміне қызығамын деп. Сәйденовтердің бақытты отбасын мүлдем ұмытып кеттім. Алдымен өзіңді тауып ал, Сәуле. Содан кейін біртіндеп бәрі орнына келер. Күйеуің де қайтып оралар. Қызың да бақытты болар.